Kayta barsam ekin. Erken az? Alihan ağa şoştuğunuz oy. Kesip sorayım can. Sen kayta barğın gelip tur, ne turalı oylanıp kettin? Oy, ötkende otbasımız ben Külsayğa barıp kaytkanbız. So kayta barğım gelip tur. Aa, küştü bolğan ekin. Otbasılık demalıs bolğan oy, ya? Ya. Bizdiñ tabiqatımız erekşe oy. Demalıstarın kalay ötti? Ötse keremet ötti. Aa, biz bağdarlamanı umut ketipbiz oy. Birinci hazır halkımızdan amandas bolayık, sosun barıp tağı sıra jatarmın. Selam Balapan'ın körermenderi. Selam, selam. Bizden tele körermender kaldarın kalay, densauqtarın jaqsı ma? Biz senderdi sağınıp kaldık. Al sender bizi sağındıñdar ma? Bugün bizge konaqqa erekşe önerpaz kelip otur. Ya, oğan hazır özleriniz kuya bolasızdar. En äweli hatını oqıp alayık. Сәлеметсіз бе Балапан телеарнасы? Менің атым Амина, жасым 8-де. Менің сыныбымда туған жерге тағзым атты кеш ұйымдастырылып жатыр. Сынып жетекшім маған сол іс-шарада ән айтасын деп, енді ұстазымның үмітін ақтауым қажет. Ән таңдауды өз еркіме қалдырған. Маған таңдауға көмектесіңіздерші. Ендеше достар, Аминаға көмектесуге дайынбыз ба? Иә! Yeah! Амина бүгін бізде қонақта. Қарсы алыңдар! Сәлем етсіңдер. Сәлем етсіңдер, Амина. Сәлем, Амина. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Ал сендер ше? Біздің де көңіл күйіміз тамаша. Осындай керемет көңілді нотада біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Ендіше жаттығуға кезек берейік. Балалар, уәдеткеніміздей, қазір жаттығуға кезек береміз, иә? Иә. Музыкада қанша нота бар? 7. Иә. Сол 7 нотаны қазір бәрін бірін қалдырмай айтып шығамыз. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Сосын? До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Я, осылай жоғарлап кете береміз. Кеттік балалар, менімен бірге қайталаймыз. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Ага. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Байқайсыңдар ма, балалар, біздің Амина до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до деген нотаны айтқан кезде қандай дабыс шығарды? Қандай дабыс шығарды? Иә, жіңішке. Қане Аминаның өзінен қайталауын сұраймыз. Амина, кеттік. Біз Аминаның дауысын тыңдадық. Егер мысалы мен айтатын болсам, ол былай естіледі. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Болып естіледі. Мен жаңа соңында нотаны бір жіңішке дыбыспен іліп алып кеттім, иә, балалар. Бұл терминді біз фальцет деп атаймыз. Бүгінгі терминіміз фальцет деп аталады. Қалай аталады, балалар? Фальцет. Иә. Фальцет жалпы итальян тілінен енген. Бұл сөздің мағынасы жасанды дыбыс деген мағынаны береді. Фальцетті қолдану арқылы біз әуенді әрлендіреміз. Біздің әуеніміз әдемілене түседі. Сол үшін фальцеттің маңызы зор. Түсінікті ме, балалар? Иә. Yeah. Енді жаттығуымызды тағы бір өтіп шығайық, содан кейін қорытындылаймыз. Кеттік. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Бәрекелді, балалар! Сендер жаттығуды тамаша орындап шықтыңдар. Бәрін шетінен өнерпазсыңдар. Енді кезекті әнге береміз. Ән таңдау үшін бізге кім көмекке келеді? Бұл көмекке келеді. Дұрыс, дұрыс. Сен өте дұрыс айттың. Сенің атың кім? Сабыржан. Бұл, сәлем, қалың қалай? Сәлем, сәлем. Менің жағдайым жақсы. Иә, бұл, біздің Аминаға сенің көмегің ауадай қажет. Аминаға ән таңдауға көмектесші. Міндетті түрде көмектесемін. Алдымен Айқын Төлепбергеннің орындауындағы туған жер әнін тыңдап көріңдер. Айналайын.
аспаныңда ай болайын, айналайын, айналайын ай. Бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңе. Туған жерім. Екінші әнге кезек берейік. Жұмақ мекен әні Аминаның орындауында ерекше болатын сияқты. Ал Амина таңдау өзінде. Алыстан алған туған жер арман, кеудемден сағым кетер ме? Сағым тасалған дүние жалған, әуелі бәнім жетелем. Амина, бұл ұсынған әндердің қайсы саған қатты ұнады? Маған өте ұнаған әні жұмақ мекен әні. Ендеше осы әнге дайындықты бастап кетейік. Ең әуелі біз қазір сөзін жаттаймыз, содан соң әуенін тыңдап бірге қосылып шырқаймыз. Достар, біздің Амина досымыз жұмақ мекен әнін таңдады. Осы ән сөздері мінекей парақта жазылған. Амина, басын бастаймыз бірге. Қане? Бағын езден, сағамды езген, бабамның жұмақ мекені. Тау мен тасын, жасан сабасын, анамның құрақ етегі. Амина, мен саған ешқандай сын айта алмайым, себебі дауысыңның бояуы ерекше, және сахналық образың қандай, иә, Еркеназ? Иә. Yeah. Сол үшін біз саған тек сәттілік тілей отыра әніңді тыңдайық. Жақсы ма, балалар? Иә! Yeah! Кезек әнде. Амина, сенің орындаушылық шеберлігіңе риза болдық.
өнерің өрге жүрсін дегіміз келеді. Көп-көп рахмет саған. Ал қадірменді достар, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Достар, сіздермен қимай-қимай қоштасуға мәжбүрмін. Иә, біз сендермен шынында да қимай-қимай қоштасамыз. Десе де, бізбен бірге жоғары деңгейде ән айтуды меңгергілерің келсе, біздің шеберханаға келіңдер. Біз сендерді асыға күтеміз. Қош сау болыңдар!